Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау мемлекеттік университетінің оқытушысы Ләззат Байманова 9 наурызда министрліктің ғылыми грантын жеңіп алды. Ғалым ұсынған тіл этнос тұлға жобасы республика бойынша іріктеуден өткен 79 жаңа ғылыми ізденіс бағыттарының бірі. Министерство образования и науки Республики Казахстан. Қазақстан Республикасының білім және ғылым министрлігінің ғылыми жобаларды қолдауға бөлген грантын жеңіп алдым. Байқауға қатысу оңай болған жоқ. Өтінімді 1 ай бойы жаздық. Жобамызды іске асыруға 3 жылға 48 миллион теңге көлемінде қаржы бөлінді. Шоқан Уәлиханов атындағы Көкшетау университетінің оқытушысы Гүлмира Рақышева елордадағы Назарбаев университетімен бірігіп, халықаралық жоба дайындап жатыр. Жоба Орта Азиядағы ғылыми зерттеулер жүргізу кезеңдерін талдауды мақсат тұтқан. Этот проект объединил. Бұл жоба Қазақстан, Өзбекстан, Қырғызстан өкілдерінің басын қосты. Әлеуметтану, саясаттану, философия, психология, лингвистика саласы ғылымдары жұмылдырылды. Жобаның жүзеге асу уақыты 3 жыл, оны шет мемлекеттер қаржыландырып отыр. Ғылым жолында жүрген нәзік жандылар арнайы квота бөлінетінін қуанышпен қабылдады. Бұл қыз келіншектердің ғылымдағы тың ізденістеріне жол ашады дейді олар. Бақытжан Отарбаева, Медет Қайыркенов, Берік Манап, Көкше Ақпарат.